Сальвадорда төтенше жағдай, мұндай тәртіп енгізуге су тапшылығы себеп болған. Мамандар бұл Эль-Ниньо құбылысының салдары деп отыр. Өйткені Тынық мұхитының экваторлық бөлігіндегі судың беткі температурасының ауытқуы кесірінен елді қуаңшылық жайлап тұр. Өзен көлдегі су тартылып қалған. Сумен қамтамасыз ету және кәріз жүйелерінің ұлттық басқармасына төтенше жағдай енгізуге рұқсат берілді. Енді оларға 3,5 миллион доллар бөлінуі тиіс. Алдағы уақытта қажетті шараның барлығы қабылданатын болады.